Жамбыл ауданда көктемгі дала жұмыстары қызу жүргізілуде. Биыл жеремген диқандар 300 мың гектардан аса жерге ырыс дәнін сіңірмек. Оның басым көпшілігін дәнді дақылдар құрайтын болады. Бүгінде танап басында күндіз-түні бел жазбай тер төккен шаруалар істің 51% аяқтапты. Алқаптардағы қауырт тірлікті арна тілшісі Байболат Култанов байқап қайтты. Дәл қазір Жамбыл ауданындағы Хаменко шаруа қожалығының диқандары 70 гектар жерге бидай дәнін себуде. Олар істі таңертең бастапты. Енді ауа райы мұрсат берсе, 3 егін егу кешені жұмысты кешке дейін тындырмақ. Жалпы биылғы көктемгі дала жұмыстары кезінде қожалық 700 гектар алқапқа егін егуді көздейді. Оның басым бөлігін бидай құрап отыр. Нақтылай айтсақ, диқандар 400 гектарға бидай, қалғанына зығыр мен ала тікен өсіруді жоспарлауда. Мамандар қауырт маусымға жанар жағармайды күні бұрын дайындапты. Шаруашылық жетекшісі Константин Хаменконың сөзінше, 15 тонна сұйықтық егін егу науқаны толығымен жетеді екен. Посевную кампанию начали 3 дня назад. Науқанды осыдан 3 күн бұрын бастадық. Осы уақыт ішінде 250 гектар жерде жұмыс жүргіздік. Оған дейін алқаптарға минералды тыңайтқыштар сепкенбіз. Биыл Урала, Сибирская және Икада тұқымды бірінші репродукциялы дән сеуіп жатырмыз. Былтыр жақсы астық жинадық. Саралтын гектарынан 30 центнерден айналды. Жалпы қазіргі таңда Жамбыл ауданында көктемгі дала жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Жеремген диқандар танап басында бел жазбай. Биыл олар 300 мың гектардан аса жерге арыс дәнін сеппек. Тағы осы жылы шаруалар картоп пен көкөністерді де мол өсіруді көздейді. Қазіргі уақытта істің 51% тындырылған. Биыл көктемгі егістігінде біздің аудан бойынша 195 мың 700 гектар егістікке дән дақылдар егеміз. Және де 83 мың гектар жерге майлы дақылдар егеміз. Содан басқа да адамнау жем шөп 27 мың гектарға егіледі. Минералды тыңайтқыштар биыл алдық өте жақсы, 16 мың тонна. Биыл қазіргі кезде соның 62 мың гектар жерін біз минералды бірене жерге сіңдірдік тыңайтқышты. Жаңа жаңармай биыл бізде 4825 тонна керек, соның барлығы 100% қабылданған. Айта кетейік, Жамбыл ауданында егін егумен 40 серіктестік және 195 шаруа қожалық айналысады. Олар көктемгі дала жұмыстарын мамырдың соңына дейін аяқтамақ. Байболат Култанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.